Ал енді өзімнің тойым болады деген күннен бастап өзіме кәдімгідей ансамбль іздеген болатынмын. Шынымды айтсам, қазіргі кезде топ ансамбль табу өте өте қиын. Соның арасынша мен дәл осы Агугай ансамблін тапқан болатынмын. Енді шынымды айтсам, ешқандай рекламасыз үлкен алғысымды білдіргім келіп тұр, себебі көптеген отзывтар естіген болатынмын. Құдалар жаңағыдай оларды ерекше қарсы алуы, кіргізуі, соңына дейін бірге алып барып столға отырғызуының өзі, одан бөлек жастарды, яғни жар жарымен кіргізу, барлығы кәдімгідей ерекше бір үрдістерде өтті. Және де одан бөлек той шашуыңызды, яғни барлығын ашып береді. Егер де сіздер де бір тойларыңызды ерекше, өте ерекше өткенін қаласаңыздар, Агугай ансамбль сіздерге кәдімгідей ұялмай ұсына аламын. Сондықтан Агугай жасай берсін, сіздерге үлкен рахмет.